Жалдамалы пәтер жағалап, туған туысының үйін паналап жүрген 63 мың студентке жатақхана қажет. Бұл туралы Қазақстан Республикасының білім-ғылым министріне қарасты қаржы орталығының директоры Алпамыс Сатыбалдин жергілікті бақ өкілдеріне берген арнайы сұхбаты барысында мәлімдеді. Білім саласындағы біраз мәселенің шетін шығарған министрлік өкілі олардың шешілу жолдарын да айтып өтті. Білім саласының басты мәселелері үш ауысымды мектеп, оқу ақысы, жатақхана жырын шешу үшін елімізде 2018 жылдан бастап арнайы жобалар жүзеге асырылуда. Бұл ретте кез келген кәсіпкерге қатысуға мүмкіндік бар. Мемлекет ол үшін жан басына қаржыландыру жүйесі арқылы әр балаға бекітілген мөлшерде ақша төлейді. Үш жылдың ішінде еліміз бойынша 124 жатақхана пайдалануға беріліп, 30 мыңнан астам студент жатар орынмен қамтылған. Дегенмен әлі де жетіспеушілік байқалады. Мысалға 500 орын жатақхана салынатын болса, енді биылғы жылдың айлық есептік көрсеткішімен есептейтін болсақ, бір орынға айтып өткенде 374 мың теңге, 500 орынға сәйкесінше орташа есеппен 190 миллион теңге. Келесі жылы дәл сол 500 орынға 204 миллион теңгедей қаржы төленеді. Яғни жыл сайын өсу арқылы 8 жылдың ішінде 500 орындық жатақханаға мемлекет тарапынан жеке кәсіпкерге 1 миллиард 150 миллион теңге төленеді. Біз жатақхана деп отқанда, біздің ойсанамыздағы совет үкіметі кезінде салынған жатақханалар емес, кәдімгі қазіргі таңда шетелдік кампустардан кем болмаса артық ғимараттар. Өйткені бұл жерде біріншіден олар зәулім болу керек, екіншіден сапалы болу керек. Мысалға бір студентке кем дегенде 6 шаршы метр орын болу керек. Яғни 5 студент тұратын болса, бір комнатада, бір бөлмеде сәйкесінше 30 шаршы метр. Жоба аясында 8 жылдың ішінде кәсіпкерлердің шығынын жабу көзделген, ал ғимарат 20 жыл белгіленген мақсатта жұмыс жасау қажет. Бұл жатақхана мен жекеменшік мектептерге ортақ талап. 2 жылдың ішінде еліміз бойынша 408 жекеменшік мектеп салынса, оның басым бөлігі Шымкентке тиесілі екен. Алайда әлі де мектеп тапшылығы сезілуде. Бүгінде 20 мыңнан астам шымкенттік шәкірт 3 ауысымды мектептерді жағалап жүр. Қазіргі таңда 200 мыңнан аса балаға мектеп қажет болатын болса, 25-ші жылы 1 миллионға жуық балаға мектеп қажет. Кем дегенде 1000 мектеп салу жобаланып отыр. Мысалға, егер де мемлекет өзі салатын болса, 1000 мектепке триллиондаған ақша қажет болады. Яғни мемлекеттік енді бюджет деген ұғым жоқ қой, жалпы мемлекеттің бюджеті ол салық төлеушілердің бюджеті. Салық төлеушілердің бюджетін басқа да мәселелерді шешу үшін сол себепті жеке кәсіпкерлерді тарту арқылы жеке меншік мектептер салу көзделді де, мемлекеттік мектептерді қалай қаржыландырылса, жан басына қаржыландырумен, жеке меншік мектептерді солай қаржыландыру шешім қабылданды. Білім саласындағы бас ауыртқан мәселенің бірі бүгінде оқу ақысы болып отыр. Жыл ішінде төлем ақысын құя алмаған 16 мыңға жуық студент оқудан шеттетіледі екен. Осы орайда білім беру несиесін ұсынған қаржы орталығы екінші деңгейлі 4 банк арқылы жұмыс жасауда. Несиені студенттің өзіне де рәсімдеуге болады. Кәдімгі несиеден гөрі білім несиесін алған жөн. Бұл жерде көптеген банктердің енді жарнамасы керемет, 13-14% дейді, бірақ нақты ставкасы бар ғой банктің, ол 30-40%-ден да асып жатады. Оқу бітіріп 6 ай өткеннен кейін тағы да 5,5 жылға созып негізгі қарызын төлей алады. Сол кезде бұл студент толықтай жұмысқа орналасқаннан кейін өзінің несиесін өзі жаба алады. Осындай несие бар. Енді тағы да айтылып кетейін, несие деген жақсы нәрсе емес, бірақ кәдімгі несиеден гөрі студент болатын болса, әрине осы несиеге жүгінген жөн. Баласының болашағы үшін алаңдаған ата-анаға министрлікке қарасты қаржы орталығы 2013 жылдан бастап арнайы жобаларын ұсынып келеді. Ақыл депозиті алдын ала қаржы жинап қамдануға таптырмас мүмкіндіктердің бірі. Айта кетейік, бұл депозиттің басқалардан ерекшелігі банк берген пайызға қосымша үстемақы қосылатындығында. Егер де балаңыз грант иегері атанса, депозиттегі қаржыны еш кедергісіз алуға болады. Сонымен қатар оқу ақысынан артылған ақшаны да шешіп алуға мүмкіндік бар. Гүлнар Асқарқызы, Талғат Елеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.